Өзін Нұрсұлтан Назарбаевтың өнімімін деп атайтын Иманғали Тасмағамбетов 3 жылдан кейін саясатқа оралды. Оған президент Қасым-Жомарт Тоқаев Ресейдің ықпалы басым, ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымын басқаруды ұсынған. Оны кеше Армения астанасы Ереванда өткен жиында ұйымға мүше елдердің басшылары бір ауыздан мақұлдады. В заключение хотел бы искренне поблагодарить Станислава Васильевича Зася, который уходит с поста генерального секретаря ОДКБ. И, разумеется, пожелать успеха заступающему на этот пост представителю Казахстана Имангали Нургалиевичу Тасмагамбетову. Я люблю очень активную и живую работу. Ұйым жарықсы бойынша Тасмағамбетов бас хатшылықты 3 жыл атқарады, кейін өзгөлдің өкіліне өткізіп береді. Тоқаевтың таңдауы неге Тасмағамбетовке түскені түсініксіз. Ақорда әзірше мәлімдеме таратпады, ал желдегі жұрттың пікірі әртүрлі. Коммунистердің қызыл шекпенінен шыққан комсомолда қызмет еткен, кеше шаңырақты талқандаған, бүгін өліп өшіп Тоқаевты қолдаған Тас, қит еткенде ОДКБ әскерін кіргізіп жүрмесе болғаны. Емеке Тасмағамбетов ОДКБ басқарса да, бұл ұйымда Ресейдің ықпалы басым боп қала береді деп санайым. Сол үшін түбі біз бұл ұйымнан бас тартуымыз жөн. Оның орнына түрік тілдес мемлекеттердің әскери одағын құруымыз қажет. Оның қарапайым адамдарға қаталдығы қазақтардан безінгенін білдіреді. Ол шынайы болмысын көрсеткен шаңырақ оқиғасын еске түсіріңіздер. Ал кедейлерді әлеуметтік аутсайдер деген даулы сөзі ше. Ал сенат депутаттары Тасмағамбетовтың тағайындалғанына оң баға береді. Олар зейнеттегі саясаткердің тәжірибесімен беделі мемлекеттік мүддені қорғайды деп сенеді. Өзін талай мәрте ел патриоты ретінде, ұлттық мүдде үшін еңбек еткен азамат ретінде дәлелдеген адам. Шиеленіскен геосаяси жағдайда менің ойымша кімнен көмек келеді, кім мемлекетке өзінің әлі де берері мол азаматтары болатын болса, онда тұрған ештеңе жоқ. Ең Иманғали Тасмағамбетовтың бір артықшылығы ол Ресейдің елшісі болды. Ресей мемлекетте Қазақстанда төтенше елшісі болды. Сондықтан да бұның үлкен тәжірибесі бар. Өте үлкен тәжірибесі бар. 90-шы жылдары экс-президентке көмекші болып беріп, әкімшілігін жетектеген, үкіметті Алматы мен Астананы басқарған, кейін Ресейде елші болып жүрген тәжірибелі Тасмағамбетов, президент Тоқаевтың жарлығымен 3 жыл бұрын зейнетке шығып, саясаттан шеттеп қалған. Этого никогда и в помине не было. Әрине бұны таңдаған президент Тоқаев. Сарапшы Тасмағамбетовтың саясат қоралуы кездейсоқ емес дейді. Оның қаңтар оқиғасынан кейін және сайлау қарсаңда президент Тоқаевты қолдауы, өзгелерді де соған шақыруы екеу ара келісімнің болғанын көрсетеді деп болжайды. Оны неге президент Тоқаев таңдады? Өйткені президент өзіне былай айтқанда тартып алды. Сондықтан енді саясат деген немене? Саясат деген компромисс, саясат деген шарт келісім. Сондықтан мен ойлаймын, мына осындай белгілі тұлғаны, танымал тұлғаны президент арнайы өзі таңдады. Өйткені енді сондай бір енді арасында келісім бар. Бұл енді бұл жай сөзбен айтқанда Тасмағамбет президент Тоқаевты қолдап жатыр. Президент Тоқаев соған енді өзінің жаңағы өзінің былай лагеріне бұны кіргізіп жатыр. Ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымына Ресей, Қазақстан, Армения, Қырғызстан, Тәжікстан, Беларусь мүше. Ұйым келісіміне сай, бес елдің бірінің тәуелсіздігіне аумақтық тұтастығына қауіп төнсе, басқасы әскери көмек көрсетуі тиіс. Әзірше осы келісімді іс жүзінде сынап көрген жалғыз ел Қазақстан. Президент Тоқаев қаңтар оқиғасында ұйымнан 3000 сарбаз алдырған. Нұргүл Тапаева, Тимур Айтмұхамбетов, Азат Ньюс.